15 жыл бойы Украинаның шығыс өңіріндегі Карпат ормандарының 130 мың шақырымы заңсыз кесіліп келген. Соңғы жылдары орман қауіпсіздігін қадағалаушы экология саласының қызметкерлерін ұрып-соғу фактісі желене түскен. Заға бұлыққан экологтар Киевте орманды заңсыз кесуге қатысты қарсылық акциясын өткізді. Украинадан әріптесім Айда Қыдырбай. Бұл акцияның ауаны ерекше. Құрайға емес экологтар қоғамның назарын өзіне ағашты, аямай балталау арқылы аударуды жөн көріпті. Осындай іс-қимыл арқылы орман ағаштарын заңсыз кесуді доғаруды талап етеміз, дейді олар. Мұ орманды оңды-солды кесуден бөлік жасыл желекті қорғаушылардың да күні мәз емес деген мәселені алға тартады шара белсенділері. Лесная отрасль Украины давно коррумпирована. Украинаның орман шаруашылығы саласы жемқорлық әрекеттерге толы. Одан бөлек экология инспекторларын тексеруге тосқауыл қою әрекеттері жиі байқалады. Оларды ұрып соғып, көліктерін өртеп кету сияқты фактілер жиі орын алады. Бұл ретте Карпат аумағындағы Житомир және Ивано-Франковск өңіріндегі жағдай жаға ұстатқан. Қарсылық акциясын ұйымдастырушылардың айтуынша, инспекторлар жұмысын жөнді атқара алмай жүр. Өйткені кедергі көп. Салдарынан олар 800 мың ақш доллары көлемінде шығынға ұшыраған. Мұндай ағайшыдан кейін шара белсенділермен кездесуге мемлекеттік орман агенттігінің жаңа тағайындалған басшысы шығады. Ці питання вони мають розслідуватись відповідно правоохоронним органам. Сіз көтерген мәселе құқық қорғау органдарымен ішкі істер министрлігінің құзырына қарайды. Егер ұлттық полиция мен аталған министрлікке арыз шағымдарды жіберген болсаңыздар, біз орман ісі бойынша комитет шет қалмаймыз. Қолда бар ақпаратпен бөлсеміз. Сала агенттігінің төрағасы аталған өңірдегі келеңсіз жағдайды күн тәртібіне қоямыз деп уәде берді. Сондай-ақ ол ел аумағы бойынша орман кесудің жолына тосқауыл қою тиіс, елдегі жаңа қызмет атап айтқанда орман ағаштарын кесуді қосымша бақылайтын онлайн картаның жұмысын тілге тиек етті. Онлайн аппликация арқылы геолокацияны анықтап, оның аумағындағы ағаштардың жағдайын көруге болады. Егер осы маңда қандайда бір ағаш кесу ісі байқалса, карта оны бірден көрсетеді. Егер сіз бұл ақпаратты көре алмаған болсаңыз, бірақ қолыңызда ағаш кесіліп жатқаны жайлы айғақ болса, бірден орман ісі бойынша агенттікке шыға аласыздар. Украина үкімет басшысы Алексей Гончаруктың тапсырмасы бойынша жаңа жылдың бірінші ақпанынан бастап елде ағаштарды кесу ісін қадағалаудың орталықтандырылған есебі жұмысын бастайды. Бұл ретте ішкі істер министрлігі және мемлекеттік орман агенттігі әрі экологиялық инспекция қызметі қосымша қадағалап, заң бұзушылықты уақыт оздырмай анықтауға міндеттеледі. Аида Қыдырбай, Сергей Качанов, хабар 24, Украинадан.